Салтанатты түрде ашылған жайлау көл саябағы Шымкенттің көркем демалыс аймағына айналды. Аумағы 11 гектар жерде орналасқан ойын сауық кешенінде 22 ойын аттракциондары бар. Ашылуын көптен күткен қалалықтардың қуанышында шек болмады. Бүгін өте керемет күн. Бұл осы Қазақстан еліне жасаған әкімнің сыйлығы шығар. Барлықтарымыз өте қуаныштымыз. Халық ырза. Балашаға мен шығып, бәріміз қуанып жатырмыз. Өте керемет әсер алдым. Мынау айналма өте керемет. Қаланың көркі, қаланың жетістігі, біздің оңтүстіктің жетістігі. Осындай игі шаралар көбейе берсін. Және біздің ұрпағымызға деген істеліп жатқан осы іс-шаралардың бәрі керемет, балалардың дамуына керемет үлесін қосады деп ойлаймын. Саябақтың төрінде мен мұндалап тұрған Алтынай аттракционына шаһар басшылары алғашқылардың бірі болып отырды. Айналаны шолу элементінің биіктігі 50 метр. 18 жабық кабинамен жабдықталған аттракцион 108 адамға қызмет көрсетеді. Әрбір кабинаға қыста жылу, ал жазғы күндері салқындататын арнайы кондиционер орнатылған. Сондай-ақ қозғалыс кезінде аудиоэкскурсия хабарландыру трансляциясы жұмыс жасайды. Аттракцион 15 минут айналады. Бүгін салтанатты ашылуы. Адам келсе істей береміз. Қазірше түнгі 12 кешін жұмыс істейміз. Күн суыған кезде кішкене бері қарай келе береміз. Ал 22, қазірше 22 аттракцион дайын. Келешекте тағы да жаңа аттракциондар болады. Бәрі толық істеп жатыр. Бәрі халықтың қалтасы көтереді деп ойлаймыз. Өйткені салыстырмалы түрде Алматыны басқа жақтар көрдік. Бізге өте тиімді. Нақылсы, бұл да ашылдық. Келіңіздер. Әсемдігі алыстан көз тартатын саябақта суда серуендеуге де жағдай жасалған. Алдағы уақытта жаңа ойын сауық орталықтар ашылып, шомылатын қауыздар салынат деген жоспар бар. Гүлжан Байназарова, Ғалымжан Ерназаров, Ербол Мақаш, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.